Бәріне сәлем. Сіздерді жаңа жылдарыңызбен құттықтаймын. Баршаңызға табыс, денсаулық, мол бақыт осы жаңа жылда бәрі жақсы болсын деп тілеймін. Жақында мен туған күнім болды, 29 желтоқсан күні. Соған орай менің бір подписчицам маған хат жазып жіберді. Сізге посылка жіберейін деген туған күніңізге деп. Рахмет саған, мен посылкаңды алдым. Қазір бірге ашамыз, сіздерге көрсетем. Оған қосып, тағы бір кісі маған Алматыдан посылка жіберді. Ол не, қазір Қазпочтада конкурс жүріп жатыр, бумерангта бұра деген. Любой адреске жібер аласың, солай бір ұтысуға болады. Сол маған кеше посылка келді сол кісіден. Оны да қазір бірге ашамыз. Сізге көп рахмет. Жаңағы конкурста жеңіп кетуге тілектеспін. Ал кеттік. Бәріне сәлем. Бүгін мен посылкамды алып кетуге келе жатырмын. Жақында туған күнім болған, соған бір подписчигім маған подарка жіберді. Рахмет. Қалам, ашып бар. Құрамын кер осын. Криша. Мен шығарды алып. Уважаемая Анар, пусть в вашем доме всегда живут любовь, здоровье, счастье. С уважением, Юлия. Фирма Сирис выживет. Екінші посылка. Райлам. Қыстау. Қыстау.
Давайте. Теберлик. Кызымда подарка деп айтсам. Кулик. Закунтайх. Костюмчик. Носки. Влажные салфетки. Концентрированный стиральный порошок. Защитный крем для лица, защитный бальзам для губ, защитный крем для рук. Вот посылка шувалов, бить питание было. Шипкент таралады маған бірден өтті. Тракта да келетін, короче, 20 күн. Сон, трек номерімен қарап. Қандай күшті посылкалар, рахмет сіздерге. Өте қуанып қалдым, подарка алған, жаңа жылға подарка алған. Қандай күшті, керемет, қызыма да күшті әдемі киім жіберіп жіберсіз. Рахмет сізге. Енді соған орай сізге мен сериалдың прямой видеоға ссылкасын жіберіп тұрамын. Рахмет. Жаңа жылдарыңызбен.